Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бағдарламаны жүргізетін мен, Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі ақын, Абай танушы, Шәкәрім танушы, Алмақан Мұхамедқалиқызы. Алмақан апай, мынандай бір жаңада айтып жатырмыз ғой, бір елдің ертеңі не болады деп көңілді бір мұң торлап тұрған сәтте осындай бір уақыт тауып келген көңіліңізге тілегімізді жықпаған ниетіңізге ең әуелі алғысымды білдіремін. Енді мынау сұрағымыздың алғашқы әлқиссасын мынадан бастасам ба деймін. Жалпы біздің анау әл-Фарабидан әлиханға дейінгі алыптар галереясы десек, жақсылар керуені дейтін болсақ, соның сом ортасында ол Шәкәрімнің тұратындығы даусыз. Саңдылық. Даусыз. Сондықтан біз бұл Шәкәрім кім? Біз Шәкәрімнің нарқына жете алдық па? Шүңетіне бойлай алдық па? Мінекей бүгінгі сұрақты ең әуелі осы төңіректен қойсам ба деп отырмын. Жалпы бүгінгі заманмен салыстырып айтқанда, қазақтың кешегісін қозғағанда, жалпы қазақтың ұлттың руханиятына бойлағанда, ұлы тұлғалар туралы сөз қозғау төңірегіне келгенде, әл-Фараби, Яссауиді тіпті солардан бері қарай, Абайдан толғап айтқанда, Абайдың ақын шәкірттерінің ішіндегі сомы осы Шәкәрім еді. Шәкәрімнің ерекшелігі алдында ұстазының, Абайдай ұстазының болуы. Шәкәрімнің ерекшелігі өзінің сауаттылыққа, білімдарлыққа, үлкен философиялық елдің ертеңіне, болашағына жол ашып, сыртқа шығып, шетелге шығып, Абайдың ықпалымен. Сондағы әдебиеттерді оқып, тың көзқарас әкеліп, тіпті зерттеу жұмыстарының өзіне ерекше бір тың ойменен, тың дүниемен бастауының өзі Шәкәрімді өзгелерден бірнеше сатыға биікке қоя алады. Қазақ хам түркше жіресі, жалпы үш анық, үш сауал, тіпті Абайдың шығармаларының өзі адамның, адам әлемінің, ішкі әлемінің жұмбағын айту. Адамның ішкі әлемінің жұмбағын айту деген өте қиын дүние ғой. Өйткені әрбір адам жаратушының жұмбағы. Сол жаратушының жұмбағына бойлап, адамның ішкі әлемін айтып, адамзатқа қажет дүниені айтып, оны шығармашылығына қозғап, бүгінге қалдырып отыру, ол Шәкәрім сияқты саналы тұлғалардың қолынан келетін дүние. Өйткені Шәкәрімнің мектебі бөлек еді, Шәкәрімнің шыққан сатысы бөлек еді. Шәкәрімді біз әлі толық емес, жалпы Шәкәрім тың жатқан дүние. Шәкәрімге біз бойлай алмай жатырмыз. Шәкәрімнің әндерін, Абайдың ақын шәкірт екенін, Абайдың тәрбиесіндегі болғаны туралы айтамыз да, Шәкәрімнің нақты бір шығармасының өзіне бір сабақ өткізетін деңгейге біз әлі жеткен жоқпыз. Тіпті басқаға бармай ақ ұмытылғанның өмірі өз өмірін өзі жазып. Сосын кейін адамның жасы менен өмір философиясын түгендеуі. Мынау кереметіне таңғалам. Алпыстан әрі бармаңдар байқамай шалып, қалмаңдар әлгі шатылып жүрген басым қай сайда қалады деуінің өзі, сол кісінің бір шында да сайда қалатынына көз жету деген екінің бірінің маңдайына бере бермейтін дүние. Ақындар жалпы әулие дейді ғой. Осы әулиелік Шәкәрімге қонған ба деп мен өзім ойлаймын. Бірақ Шәкәрімді тану, Шәкәрімді оқу, оның айтатын ойын кесіп айту деген дүниеге біз әлі жеткен жоқпыз. Әрине. Оны жету үшін біз алдымен Абайды тануымыз керек. Абайдың жүріп өткен сатысына келуіміз керек болатын болса, Шәкәрімнің тіпті бір өлеңіңіз, бұл ән бұрынға нені өзгерек. Анадан алғаш туғаным. Деген сияқты дүниелердің әрқайсысын талдап айтатын болсақ, Шәкәрімнің деңгейі деген, Шәкәрімнің философиясы, өмірменен, бұл дүниеменен, о дүниенің жалғасы, адамзаттың ішкі әлемі, осының бәрі Шәкәрімнің шығармашылығындағы толып тұрған, тұнып тұрған философиялық ойлар. Осы философия дегеніңізден шығады, енді біз Шәкәрімді айтқан кезде Шәкәрімнің философиясынан аттап кете алмаймыз. Бұл арғасын, ұшқанғасын болады Шәкәрімнің өз түсінігімен айтсақ. Мынау қайран қалатыным эпикур болу керек. Жалпы дүние, дүниенің мәні ол қозғалыста дегенде. Дүниенің
ең негізгі қозғаушы күші қозғалыстың өзі дейді Эпикур. Ал шәкәрім өзіңіз білесіз, жарылыс бас қозғалыс деген ұғымды айтады. Қозғалыспен ғана өмірдің мәні болған дейді. Яғни дүниенің мәні тек қозғалыс арқылы ғана болған деген дүниені айтады. Содан ақ біз шәкәрімнің әлем философтарын түгелдей дерлік оқығандығын байқаймыз. Өйткені ойдың генезисі деген болады, хронологиясы деген болады. Сосын әлі күнге дейін шәкәрімнің жанымыз күннен келген, тәніміз топырақ пен судан, жанымыз күннен келген нұрдан. Бұл ұғым мүлде талданған жоқ. Неге жанымыз күннен келген нұрдан? Одан кейін өмір деген бір ұйқы түс көргізбей қоя ма? Тіпті мынау жаңағы қалай болғанда адамның өңірлік түсініктері сол жерде жүруіңіздің өзі адамға әсер етеді. Мысалы Тыныштықбектің өзінің жаңағы өткеретін өмірін көрер түсін жорылмайтын көзіңнің тірісінде деген негізгі генезистің өз шәкәрімде жатыр. Жаңағы өмір деген бір ұйқы түс көргізбей қоя ма деген секілді. Міне енді қалай болғанда шәкәрім жаңа өзіңіз айтып отырсыз, тұлғаның иығына шығып қана биіктейді деген тәмсіл бар. Бұл Абайдың иығына шығу арқылы биіктеді. Қалай болғанда да бұл Абайдан әлде қайда сәулесін алысқа да жіберген адам секілді сезіледі. Себебі де қалай болғанда бұл озат. Озат. Сондықтан шәкәрім Абайдан да жарығын алысқа түсірген бұл философиялық бір нелер бар. Енді осы сәтте сол шәкәрім философиясына тоқталсақ, шәкәрімнің біз аңдамаған жаңағыдай мен енді ұшығын шығарып кеткен осы дүниеге сіз қалай қарайсыз? Жалпы шәкәрімнің тіпті бір өлеңін ғана оқып отырып, бір өлеңіне ғана бойсынып отырып, мүлде бір тылсым дүниеге Шәкәрімнің шығармаларын жетектеп ала жөнелетінін білмейді қаласыз. Тіпті Абай өлеңдерін, Шәкәрім өлеңдерінің мынандай бар. Бір дүниелерді айтып келеді, менің жарым келді де, сол жарым мені құтқарды дейді. Сондағы жар деген дүниенің не екенін тың жатқан дүние, зерттелмей жатқан дүние. Жар деп нені айтып отыр? Жар деп кімді айтып отыр? Жар деп кімге сүйеніп отыр деген мәселеге келгенде, бұған Шәкәрімнің бірнеше өлеңдерінің өзі жауап береді. Сонда кей кезде біздің өзіміз ауызекі сөзде жаратқан жар болсын, жар болса екен деген сөздерді айтамыз, бірақ жар деген сөзге біз әлі мән берген жоқпыз. Шәкәрім шығармасында осы жар мәселесі. Содан кейін адамның жарық дүниеге келген кездегі жарқ етіп бір адам санасында қалатын сәт Шәкәрімнің өлеңінде анадан алғаш туған. Жыладым неге табысты. Кіндігімді кескенде анамнан кеттім алысты. Анасынан алыстап кету сонда бұл не? Жаратушы менен адамның арасындағы жары дүниеге келер сәттегі құбылысты дүниеге енді келіп жатқан баланың сезуі мүмкін бе? Деген сұраққа тағы да Абай мынадай жауап береді. Абайдың 5-6 жасындағы кигіз үйдің төрінде жатып анасына қоятын сұрағы бар. Апа, осы мен дүниеге келгенде дүние қызылды жасыл деді ғой. Сонда Ұлжан сәлеуленіп беріп, а сен дүниеге келгенде біз жүн бояп жатыр едік қой деді. Сонда ұстаз бен шәкірттің арасындағы байланыс. Шында да адам дүниеге келгенде адамның санасында жарқ етіп көрінетін бір сәуленің болуы. Оны жай пенделер білуі мүмкін емес шығар деп ойлаймын. Өте саналы, өте сезімтал адамдар болмаса, үлкен адамның жарық дүниеден өтуін де сездіртетін жаратушының бір құбылыстары болады. Неден өтінге соны білді ау дейім деп, мысалы, бұрын бармаған жерлерге бар, бір түрлі бір қызық сөздер айтып, сөйтіп дүниеден өтіп кеткенде, соның соңындағылар айтамыз, ай сол білді ғой дейім деп. Сол сияқты адамның жарық дүниеге келетін сәтінде білу мезамтылық деп, осы Шәкәрім шығармашылығынан түсінетін сияқты. Бірақ әлі күнге дейін бірде бір адам мен жарық дүниеге келіп жатқанда осындай бір елес болды деп айтып көрген жоқ жай адамның өзі. Бірақ ақындардың шығармашылығында дүниеге келейін деп жатқан сәт, дүниеге келгеннен кейінгі бір жарық сәуленің осы жалған дүниенің жалғандығын сездіртетін бір шығармалардың ішінде елес болады. Осы апай арнай сұрайын деп отырдым. Шәкәрімде арасы адам миына сыймайтын дүниелер бар. Жаңа әлемнің бәрін мен көріп ешкім мені көрмесе, біздің тілеп жүргеніміз көріну ғой. Қалай да көріну, әйтеуір сол
Әлемнің бәрі мен көріп ешкім мені көрмесе қалауым нәпсім жоқ болып зияным көп көтеймесе. Немесе жаңа кез келген шығармасының астына мұтылған деп ат қою. Бұл не нәрсе? Сонда мысалы дәл қазір біздің тұлғаның көксеп жүрген, іздеп жүрген мүлде басқа ғой. Қалай болғанда көріну, өзін мойындату. Иә? А шәкірім деп бұл дилемма немесе бұл жұмбақ немесе бұл неге өз күші көрінеді? Шәкірім біз жетпей жүрген өрі не? Осы жердегі осы шәкірімнің осы жұмбақ. Неліктен туындап отыр? Бұл сопылықтығы ма? Жоқ әлде бір сананың бір тағы бір басқадай бір қабаттар ма? Белдеулер ма? Менің ойымша бұл сананың жоғарылығы деп ойлаймын. Yeah. Өйткені шәкәрімнің абайдай ұстазы болды. Шәкәрімнің тіпті өлең жазғандағы буынының өзі, кейбір ойларының астары, кейбір тіпті айтып кеткен астарлы дүниелер абайда да елес береді. Yeah? Мысалы, бұлан бұрынған өнез көрек деген әннің әуені, сегіз аяқтың әуеніне келеді. Сегіз аяқтың төрт түрлі әуені бар дейтін болсақ, соның алғашқы әуені Шәкәрімдікі болуы бек мүмкін деген пікірде бар. Сондықтан да абайдай ұстазы бар Шәкәрімнің. Қаламаттығы абайдың ықпалыменен сыртқа шығып, Стамбулға барып, Стамбулдың кітапханасын 26 күн жүріп отырып зерттеуі Шәкәрімге тың ой салуы. Шәкәрімнің біз білмейтін бір өзгеше құбылысының ашылуы. Бір өзі зерттеу еңбектерінде де ерекше ғой. Басқалардан бөлек тіпті хандардың шежіресіне шейін, адамның дүниеге келуі, сана, үш анық, анау ынсаптың ашылуы, бұның барлығын Абай кімнің ұстазы Абай арқылы Шәкәрімнің адамның ішкі әлеміне еніп кетуі деп түсінемін. Ішкі адамның ішкі әлемі таусылмайтын шексіз әлем. Біз көбінен білмейміз. Тіпті қазақтың ауыз екі сөзінде айтатын бауырым елжіреп деген сөз бар, иә? Бүйрегім бұрып дейді. Қаны бұзылған, қазіргілердің қаны бұзылған дейді. Жай ғана даланың данышпаны аталыңа қазақтардың кейбір сөздерді өзінің болмысымен салыстыру. Мен ойлаймын, осындай болмыспен салыстыру біздің ұлтта ғана бар мекен деп ойлаймын. Сат біз саусақ бірдей емес. Қазіргілердің қаны бұзылған, мынаның қаны бұзық деудің өзі үлкен адамның ішкі әлемінен сыр береді. Сол ішкі әлемнің жауабын Шәкәрімнің шығармаларын іздеп табуға болады. Бірақ бір өкініштісі, біз әлі Шәкәрімге бөлей алмай жатырмыз. Шәкәрімді ұғу қиын, түсіну қиын. Шәкәрімді қазір біздің ақындар сияқты көркемдік, иә, бір сұлу сөзге бой ұру деген сияқты дүниелер жоқ. Шәкәрімнің бір сөзінің өзін алып қарасаңыз, енді мен мынау сөзіңізге сәл кішкене қосарлап кетейін. Өзім Шәкәрімді дұрыс айтып отырсыз. Белгілі бір таным ол сөз ғана емес, сөздің артындағы болмысты тану ғой. Сөз белгілі бір штрих-код секілді ғой, бірақ оның арғы болмысты оқи алмайсыз. Мен мынау Шәкәрімді кереметтей түсініп кеттім демесем де, жалпы өзім ұққаным жаңағы сұрақтан, өзім түсінгенім былай. Мынау сопылықтағы тәсәуіп деген ілімді білесіз. Ләді дүние деген ілімді білесіз. Жалпы мен тәсәуіптің белгілері не десем екен енді. Алғы шартым бекен оқып танысқаннан кейін Шәкәрімнің маған сорған тынысы мен шығарған тынысы түсінікті болды. Мен мына Шәкәрімді шыны керек оқпайтынмын. Мен тәсәуіптен кейін Шәкәрімнің негізгі мәселесі сол сопылық, оның ішінде аскетизм ғой, жоғары биіктеп кеткен адам ғой енді. Сондықтан бас көзіңмен көреме, жүрегіңнің аш көзің деген секілді ұғымдардың барлығы, ал біз жетпей жүрген өренің барлығы материализмнен шыға алмау ғой біздікі. Біздікі материалдық санамен қалып, бұл рухани индекске өтіп кетіп тұр ғой деп ойладым. Себебі содан кейін маған Шәкәрім ептеп ашыла бастады. Түсінікті бола бастады Шәкәрім. Енді әрине ол таным екінің бірін енді жалына сипататын түсінік емес, өте күрделі, өте жоталы түсінік Шәкәрімдікі. Енді осы жерде мына ойысып мынадай сұраққа келгім келіп отыр. Сіз білесіз, сол өңірді өстіңіз, сол топырақтың ауасын жұттыңыз, табаныңыз дейді. Мына музыка 19-шы ғасырдағы әннің лексиконы дейміз ба, музыка? Белгілі, мысалы біз білеміз, 18-шы ғасырдағы, 19-шы ғасырдағы лексикондар арқылы әннің ішкі ағыстар қалай келе жатыр. Бір жанда, ақанда да, қалық әндерінде де негізді бұлысты білеміз. Бірақ осы Абай мен Шәкәрімге келгенде әуен бір түрлі басқа бағытқа түседі.
Ал содан кийин де шакарымның бул әнне өз борынга әнне өзгөрөк дейтин сол мекен деп ойлойм. Себеби шакарым келгенде шундай керек болгон гой. Анау арканың энди көлдөрө де шалкып жатканды бысып классикалык бир өлкөгө карай келет. Мәтиннин ишине карай аракет жасауга келет. Типте эм философиялык ахвалга карай көчөт. Себеби денең жан нурлу болса жөндөлмөк деген секилди. Бул жерди карасаңыз бурун әүенде текстен көрө әүеннин доминанттыгы дейбиз ба? Басымдылык алга чыгып кететин болсо, бул жерде текстке карай аракет жасайт. Эң негизги биринчи күчтү Шакар менен Абай әндерінде карасак, биринчи күчтү текстке салат. Негизги текстте әүен баяндаушы гана курал ретинде экинчи планда әүен жүрөт. Менин эң өзүм жеке сараптоомдо солай. Осы жердеги мине биз Шакар музыкасына карай ойсак. Әнин де эсеси бар, эсери бар. Абай мисалы өзүңүз билесиз. Бир кисте әннин кудуретин билетин адам. Курайгай бакырган. Энди биз дабыс көрсөтүп көрсөк, Абайга келгенде адам аз бул муну билбен саларлык дейт. Себеби әнди биринчи адамдын тааным айтат, санасы айтат, парасат айтат, пайым айтат дейт. Дабыс айтпайт, дабыс одан кийинки шарба. Мине осы үлгүнү жалгаган адамдын бири Шакарым. Шыны менен Шакарымдын әндери, музыкасы да бир әле мұртына ұстара тимеген әлі түсінік. Біз келдім аяғаны ғана білеміз. Енді көргеніңіз, ескі көнігіз әншілерді де көрдіңіз, ескі әңгімелерді де бересіз, осы Шакарым музыкасына байланысты. Не айтар едіңіз? Бір сөзбен айтқанда, Шакарым менен Абайдың музыкалық әлемі сөздің самалын ұққан адамдардың музыкалық әуені ғой. Сөздің самалы болатын туралы ақындар өздерінің өлеңдерінде айтып жүргені менен біздің сөздің самалын түсіне бермейтін адамдарбыз. Ал сөздің самалы, сөздің әуені болатын. Адамның біз мысалы бір-бірімізбен аман сәлем сұрасқанда көңіл күйіңіз қалай деп сұраймыз. Көңілдің күйі менен сөздің самалын ұққан адамдардың ол өзі санаулы ғана болатын болса, соның ішінде бір жарып бөлек соқпақ жасаған Шакарым. Шәкәрімнің әрбір өзі 15 әні бар, 12 күйі бар, 2 күйі бар ғой. Сонда 16-17 ақ өзі шығармасы. Осы 16-17 шығармасының әр қайсысы әртүрлі. Айтар әуенде бөлек. Және адамның екінің бірі айтып кететін ән емес. Және шындап бет бұрсаңыз, кәдімгі адамның ішкі әуенін айтады. Сондықтан да бір түйімен айтқанда, Шәкәрім адам әлемінің ішіне түсіп кетті. Адамның құштарлығы, адамның ашуы, ызасы, махаббаты, өкініші, осының барлығы адамның ішкі әуенінің құбылыстары. Болатын болса, Шәкәрім өзінің өлеңдерінде керемет мұңды жазғанымен Шәкәрім өмірден түңілмейді. Және оқырмандарында өмірден түңілтпейді. Керісінше, әуенінің естілігі арқылы, сөздің самалы арқылы адамды басқа бір бағытқа бет бұрады. Басқа бір бағытқа келіп, басқа бір жұмбақтың кілтін ашты. Шәкәрімнің әндері, әуендері осымен қонды. Шіркін қазір біздің арамызда келден бай отыратын болса, біз енді нотаны білмейміз. Бұл қай нотаның ықпал екенін білмейміз. Енді Әл-Фарабидің трактаттары, музыкалық трактаттары. Енді Шәкәрім оны Ыстанбұл кітапханасынан оқыды деген нақты дерек болмаса да, оны аттап өтті деп айта алмаймын. Бірақ Шәкәрімнің ерекшелігі адамның ішкі жан дүниесіне, ішкі әуеніне, адамның көңіл күйіне түсіп кету. Мысалы, құлағыңызды екі қолыңызбен жауып алып, тып тыныш өзіңізді өзіңіз тыңдап отырсаңыз, ішіңізде бір керемет әуен жатады. Адам бір нәрсеге ашуланғанда, бірдемеге толқығанда, әлгі әуеннің үні бұзылады екен. Шәкәрім мен Абайдың ерекшелігі осы адамның ішкі әуені. Екінің бірі біле бермейді, ішінде әуен бар екен. Адамның жан дүниесінің. Бірақ соны білмесе де, адамдар өзінің ауыз екі сөзінде көңіл күйіңіз қалай деп сұрайды. Көңіліңіз қалай, не болмаса көңіліңіздің қалы қалай деп емес, көңіліңіздің күйі қалай деп сұрайды. Сондықтан да әуен деген жаңағындай әлгі кез келген адам айғайлап айта беретін, дауыс келді екен деп сала беретін дүние емес. Әнді тіпті айтқан кезде көп әншілерге қоятын бір кәдімгі шарт, жүрегіңмен орында дейді. Яғни сен түс алдымен, көңіл күйге қарай, адам әлеміне қарай еніп айтқан кезде сен тыңдап отырған адам, ол да сені жүрекпен қабылдайды.
дегеннің бір самалы осы Шәкәрімнің әндерінің әуендерінің адамның ішкі әуеніне сөзін самалына түсіп кету. Ерекшелік. Ал Шәкәрім әндерін зерттеушілер анау БМБС-тен бастап Затаевичтер Абайға кімнің Шәкәрімнің өлеңдеріне пікір білдіргенде, әндеріне пікір білдіргенде, батыстың сарыны бар деп айтқанмен, батыстың қай композиторының, қай әнінің қандай сарыны бар екенін нақ басбайды. Бірақ ерекшелік болған кезде классикалық әуен ерекшелікті айтып келгенменен, айтып кеткенменен нақты қандай, кімнен алынды, қайдан алынды деген сұраққа жауап беремін. Сондықтан да менің өзім жеке пікірім, адамның ішкі әуеніне, ішкі әлеміне еніп кету. Ол екінің бірі, бір адамның ішкі әуеніне еніп кету деген ол мүмкін емес дүние. Абайдың да айтатын, жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адамын оны ойла. Соқтық бал, соқпақсыз жерде өстім, мен жалғыз қалдым. Адамның жүрегінің түбіне терең бойлауы, ол яғни адамның ішкі әуенін тыңдау деп түсінемін. Дұрыс айтасыз. Жалпы мына Абай әндерінің генезисі немесе Абай әндерінің құрылымына байланысты бізде әлде бір ғылыми зерттеу жоқ секілді. Мысалы, енді оны романстарға апарады, орыстың салыстырып жатады. Шайковскийдің әсері болды, пәленше болды, түгенше болды. Әйтеуір орыс әуендерінің негізінде Абай пайда болды деген секілді дүниені айтады. Мен осыға түбегейлі қарсы адаммын. Себебі біз одан да ары қарай сәл шегінуіміз керек секілді. Біз Алтын Орда дәуірін білесіз. Қазақтың жебесі жеткен жерге өзінің аяғы да жетті. Сол кезде Алтын Орда дәуірінде енді қазіргі мынау Саратов болсын, Дон болсын түгел отырдық қой біз. Сол кездегі мына орыс музыкасының өзінде де түркінің байырғы музыкасының әсер еткені керек болатын болса, мен өзім ойлаймын, Абайдың әуендері архетиптік. Түркі әуенінің қайтадан, кейде ол бір белгілі бір тұрғалар арқылы қайта шығады. Сондықтан мынау орыстардың белгілі музыканттары да мойындаған, біздің халық әні деп жүрген дүниемізде түркі әуендерінің белгілі мөлшерлерде сіңісті болғандығын, оны трансформация жасағандығын айтады олар. Сондықтан мына бір жаңа құлдық сана ғой, апарып алып әйтеуір сол орыстың негізінде. Енді мына әлем әдебиетін оқу деген бар. Әлем әдебиетін оқығанда бізде екі түрлі оқу бар ғой. Адам өзін оқиды да сосын барып өзін жойып екінші ана жаққа өтіп кету бар, өзіңіз білесіз. Енді екінші бір оқу бар, ол әлем әдебиетін өзінің ішіне тұндырып синтездеп оны ассалаумағалейкум деп қазақша шығарады. Мен кәміл сенемін Абайдың Бахты да, Моцартты да, я болмаса Чайковскийді тыңдағаныма күмәнім жоқ. Мен сөйтіп ойлаймын. Бірақ Абайда жығыласылығы жоқ. Абай білесіз. Қандай жағдайда аудармасы болса да, онымен айтысып отырады. Екі адамның былайша айтқанда аударма тұрғыдан емес, екі адамның ақыл жарысы секілді болып тұрады маған Абайдың аудармасы. Сол секілді ол әуенде де Абай жығыласа алатын адам емес. Абай өзінің иісін, әтірін, түсіндігін, пайымын қосатын адам. Сондықтан бұл жерде соның негізіндегі болып деген өлшемнің өзі өзіме қате секілді болып көрініп тұрады. Дәл Шәкәрім де солай ғой, енді Шәкәрім де бұл кісінің оқымағанда тыңдамағанда жоқ дүниесі деп ойлаймын. Сондықтан енді жаңа құлдық сана ма екен, әйтеуір ел қылған орыс, аяғымыздан тік деген орыс деген секілді түсініктен бір кететін сәт келген секілді. Бұл енді Шәкәрім маған енді білмеймін, мынау ән дегеніңіз таза дауыспен қойылатын спектакль ғой бұл. Иә. Спектакль кәдімгідей. Сосын әнде ең бірінші нәрсе оның драматургиясы, айтқысы келіп отқан ойы, сезімі, соны енді дауыспен қайта адам кейіптеу ғой. Былайша айтқанда. Қайтадан соны дауысымен ойнап шығу. Маған не екенін білмеймін, әйтеуір кім келден бай Шәкәрім секілді болып естіліп тұрады өзіме. Түсіп айтқандікі ма, әкетіп баратқан бір кереметтей шығандатып отқан дауыста жоқ, бірақ ең бастысы Шәкәрім әндегі философияны айтқысы келген өгілдің барлығы келдім баяғы жеткізетін маған иіріміне түсіп. Сондықтан әжептәуір Шәкәрім несіне бейімделу жасаған адам бекен жоқ әлде. Кейде мынандай тұлғалар болады, мысалы байқайсыз ба, Мұқағали жалғыз өзі ғана туған жоққа, кейде маған Тұрсынғазыны қолынан ала туғандай болып туады, секілді туады. Өйткені мынау солай, енді бір тұлға мысалы Мұқағалидың әуендеріндегі музыканы апарып Тұрсынғазының көкірегіне сыйлады ғой, жарайды, құя салды ғой. Себебі әрбір әуені текстен шығып тұратын музыканы біз көргеніміз жоқ, бірақ оны Тұрсынғазы көрді, оның көңілін қозғады. Маған да сол секілді болып тұрады. Шәкәрім бір түрлі келден байт тудырған адам секілді болып тұрады. Енді ол жалғасып жатыр ма қазір? Әрине ол даму керек.
Әрі де зерттелу керек, үндетілу керек деген мәселе, олар қарай жалғасты ма, жалғаспады ма? Шәкәр мәнінің бір шырақшысы дейміз ба, жоқшысы ма, оны мен білмедім. Енді қазіргі таңда Шәкәрімді зерттеушілерді ғылыми тұрғыда, жаңағы текстік зерттеу, сосын кейін шығармашылығын жаңа сала-салаға бөліп зерттеу болмаса, ішкі әлеміне түсіп кетіп, Шәкәрімнің соңына шамалып жүріп зерттеп жүрген әзір мен көрген жоқпын. Сондықтан да Шәкәрім тың жатыр. Шәкәрімнің әндерінің тағы да бір ерекшелігі, жалпы Шәкәрімнің де Абайдың да әндерінің ерекшелігі. Жеңіл-желпі, ай, ей деген жалғауларды қосуға келмейтін, екінің бірі орындай алмайтын, әрбір әуеннің астарында даланың әуені жатқан, табиғаттың әуені жатқан, қорқыттың сарыны жатқан, жалпы мынау дүниеде жаратылыстан, адамзаттың жаратылысынан бері қарай келе жатқан бір тылсым әуен. Сондықтан да Шәкәрімнің де Абайдың да өлең әнінің құндылығы сонда ма деп ойлаймын. Санаулақ өлең жазса да олардың әнін айту үшін мысалы жел үстінде жарығай. Бүкіл жарық дүниедегі жел үстіндегі жарығай көз алдыңызға елестейді. Тек қана қазақтың ауылдың ғана емес. Жарық дүниедегі жел үстіндегі жарығай. Немесе бұл ән бұрынғы әннен өзгерек дегенде қай салаға барып салсаңыз да, қай әлемнің қай түкпіріне барып осы әнді айтсаңыз да, бұл әннің өзгеден бөлек ән екені көрініп тұрады. Анадан алғаш туғанымдыр. Бұл әннің де сарын тура сондай. Бір өзгеше ерекше сарын жатқандықтан, анау жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой Келденбай туралы. Келденбайға Шәкәрімнің әндерін берген Шәкір әбенов еді. Шәкір әбен. Шәкәрімді ұқты түсінді. Шәкәрімнің өзі де өмірден Шәкәрімді көрді ғой енді оқысы. Иә, Шәкәрімді көрді, өзі де жартылай құпия боп өтті. Шәкірді зерттеп, оның оқысының әуені бөлек. Шәкірдің де әндерінің ерекшеліктері. Біз Шәкірге әлгілемейміз. Шекті домбыраның негізінде ғой. Иә, шекті домбыра. Осы үш шекті домбыраның шығу тарихының өзі. Осы үш шекті домбыраны Абай шәкірттерінің пайдалануының өзінің ерекшелігі. Осының барлығын ана Келденбайдың кішкентайынан сол кісінің қасында жүріп, Абай ауданының жаңағы Абай елінің әндерін орындаушылардың маңында жүріп, соны сәл болса да есіменен есті түрде қабылдағанның нәтижесі ме, жүрекпен орындағаннан кейін Шәкәрімнің әндерін Келденбайдай айтатын адамдар, әншілер әзір. Менің көзіме түспеген шығар, мүмкін бар шығар, елші өнергенші түңілуге болмайды, бірақ Келденбайдың орындауы жеткізу керек. Басқа да мынау енді Шәкәрімнің әндеріне қатысты, енді Семейде көп қой бір әншілер. Тағы кімдер ұсқаға берсе қалып қалып жатыр? Кімді айтуымыз керек еді осы? Шәкәрімнің әндері. Әсір Абай Шәкәрім әндері деген кезде. Енді Абай әндерін қазір орындап жүр. Енді эстрадаға салып жатыр, біреулер былай айтып, біреулер былай айтып жатыр. Енді ол Абай әндерінің өзі 30-ға жуық әндерінің ішінде тарап кеткен бір 10 шақты әні бар. Елдер сол оншақ дейін аударып төңкеріп орындап жүр. Бірақ Абай әнінің нақышына келтіріп орындайтындар да санаулы ғана. Ал Шәкәрім әнін керемет ырғаққа келтіріп, осы Келденбайдың алдын көрген шәкірт. Мен осы кей кезде бір дүниеге өкінемін. Біз сондай құндылықты тірі кезінде бағалап, тірі кезінде сондайлардан сабақ алып қала алмаймыз да. Өтіп кеткеннен кейін әттең шіркін соғысының алдын көретін әншілердің болмағаны-ай деп сан соғып жататынымыз бар. Қазір Шәкәрімнің осы бұлан бұрынға нен өзгерек деген әнін орындап жүрген бір жасаншы бар. Омарова деген. Әсем Омарова деген. Енді өзгелермен салыстырғанда әжептәуір орындайды. Сосын Тамара Асар орындап жүр. Бұлан бұрынға нен өзгерек Тамара Асар орындап жүр. Бірақ бұл әнді домбырамен орындап жүрген адамды мен әзір кездестірген жоқ. Домбырамен орындаса Шәкәрімнің әнін негізін дүниеге келгені домбыра ғой. Табиғатсы ғой. Сондықтан да Шәкәрімнің әнін домбыраға салу, домбырамен орындау ол бүгінгі әншілердің бір керемет үлкен жаңалығы болу керек деп ойлаймын негізі. Шәкәрімнің әндерін бөлек мына музыка саласындағы оқытып жатқан жоғарғы оқу орындар осы Шәкәрім әндерін оқытатын арнайы бір сала болу керек деп ойлаймын. Рас Шәкәрім көл дария, Шәкәрім шексіз рас. Сол шексіздігінің бірі бір саласы ретінде біз Шәкәрімнің аудармашылығын айтамыз. Өзіңіз білесіз, жасымнан жеттік білдім түрік тілін. Парсы, түрік, араб, орыс тіліне жеттік болғандығы анық. Осының ішінде Пушкинді аударуы керемет тәржімеледі. Осы екі сұрақты қосанжар қойғым келіп отыр. Екінші, Шәкәрімнің өзі роман жазған адам.
Дубровский. Әділ Мәриясында. Әділ Мәриясы. Я айтып отырмын, я. Осы Шәкәрімнің жалпы аудармасына қатысты айтарыңыз бар ма? Аудару арқылы қазақтың танымына қандай жаңа сөздер тірілді, түрегелді? Деген мәселе ғой. Осы Шәкәрімнің аудармасына тоқталмас бұрын бір дүниені айтып кеткім келіп отыр. Ұстазымықтың ұстанымы мықты дейді ғой. Шәкәрімнің ұстазы Абайдың өзі алдындағы ақын шәкірттеріне тақырып беріп отыруы. Әр қайсына өзінің оқыған шығармаларын, оқыған дүниесін өз білгенін бөлісуі. Оларға тақырып беріп, олардың жазып келген, жинап келген дүниесін талқылауы алдындағы шәкірттердің әрбір сөзге, әрбір ісіне, әрбір жұмысқа жалпы шығармашылыққа келгенде өте жауапты қарауы нәтижесі деп ойлаймын. Енді Абайдың заманында Абайдың алдына келушілер көп болған ғой. Сонда Абайдың алдындағы ақын шәкірттерінің ішінде ең озығы Шәкәрім. Шәкәрім менен Кәкітайға Абай соншалықты сенген екен. Соны алдына келген адамдарды Шәкәрім мен Кәкітайға жіберіп отырған екен. Сонда анау шәкірттерінің ұстамдылығын айтам. Ұстамдылығы, беріктігі, сертке беріктігі, әділдігі. Әділ Мария деген сөзін жазып отыр ғой. Әділдігін осы жерден бір байқататын тұс. Мысалы, Кәкітайдың алдына барғандар Кәкітай сұрайды екен, Шәкәрімге қажыға бардыңыздар ма деп. Бардық десе, қажының айтқаны зам. Қажы не шешті сол орындалады дейді екен. Ал Шәкәрімге барса, Шәкәрім солай сұрайды екен, Кәкітайға бардыңдар ма? Кәкітайдың айтқаны зам. Сөз бұзбаушылық, әділдік, адалдық деген. Бұл адамдықтың бөлек бір ерекшелік белгісі ғой. Осындай саттан өткен Шәкәрімнің енді қай аудармасы болсын. Әділ Мәриясы болсын, шығармалар болсын. Өзі автордың бір шығарған туындысының ерекшелігі, болмысы, айтар ойы, жаңалығы қалған шығармаларында да әртүрлі болып, аунап толқып өзгеріп жатады. Автор Шәкәрім болғаннан кейін Шәкәрімнің жаңағы адам әлеміне түсіп кетуі, бүкіл жаңағы өзінің үш анығы, үш сауалы, жалпы адам философиясын, өмір философиясымен салыстыра алуы, салыстыра қарауы бүкіл шығармашылығында тұрып тұр. Өйткені ұстаз Абай еді. Ердің серті, және адалдық, әділдік, бір сөзділік айтқаннан қайтпау деген сияқты мәселелер. Шәкәрім, тіпті қандай жағдайда болған, тіпті үмітіңнің соңғы үзілуі кезінде де сенің жарың деп саған қолдау беретіндігі. Ол үміттің үзілуі мүмкін еместігі, адамның сәулесінің өмір бойы, сана сәулесінің алдыға жетелуі деген сияқты дүниелердің барлығы осы Шәкәрімде. Шәкәрімнің ерекшелігі адамның тіпті шашының әрбір талының құбылысына шейін өзінің шығармашылығына сыйғыза білуі ғой. Маңдайды сөйлетуі, көзді сөйлетуі, көкіректі сөйлетуі, ар, ынсапты сөйлетуі, тіпті әділдіктің өзін түрлі-түрлі қып сөйлетуінің өзі Шәкәрімнің ғана қолынан келеді дүние. Осы жерде апай бір нәрсе сұрағым келеді. Бізде енді Абай бәрібір зерттелуі Абайдың енді Шәкәрімге қарағанда кішкене көбірек қой енді, оны ал мойындауымыз керек. Кейде Абайдың тасасында да қалып, бір шәкірт ретінде қалып та жататын жағдай бар. Мен айтқым келіп отырғаны, біз білеміз Абайдың мәтіндеріне байланысты, мысалы, қаншама әңгіме болып жатыр. Оның текстологиясына байланысты. Тіпті енді көп енді оның әңгіме. Ал осы Шәкәрімнің де белгілі бір кешегі қызыл, не десе екен, қызыл сензураның бір несіне түсіп, қайталанып кеткен белгілі бір түсініктері жоқ па? Осы Шәкәрімнің қазіргі біз оқып жүрген мәтіндері шынымен төл нұсқа ма? Жоқ әлде бір өзгертілген тараптан әңгімелер болуы мүмкін бе? Менімше өзгертілген тараптар болуы мүмкін. Өйткені мүмкін деп отырғаным Шәкәрімнің әлгі бір шумадан шығармаларының әлі күнге шейін қайда екенін білмей отырғандығымыз ғой. Шәкәрім 31 жыл құрғылыққа түскеннен кейін Шәкәрімнің шығармашылығының қолды болып кетуі, тіпті кейбір өлеңдерінің өзі қарасартып арқылы жарияланып кетуі, кішкене өзгеріскен жарияланып кетуі деген нұсқаға келгенде, егер зерттеушілер анықтайтын болса, осы кейінгі жарияланып кеткен өлеңдерінің түп нұсқамен салыстыра кеп қарағанда өзгешелік шығуы мүмкін деп мен өзім ойлаймын. Өйткені Шәкәрімнің өзімен қоса шығармасы да репрессияға ұшырады ғой. Соны айтып отырмын. Иә, сондықтан да бұл жерде Шәкәрімнің шығармалары тура өзінің қолжазбасымен нақты түсе қалды дегенге саймайды.
анау Қазақ айнасы газетіне шыққан, журналына шыққан дастандары менен қазіргі дастанды салыстыра қарау. Осы мәселе туралы мен бірде бір ғалымның еңбегінен әзір көрген жоқпын. Сөйті. Шәкәрімнің тың жатқандығы ғой, Шәкәрім туралы біз қазір нақты қай өлеңіне қандай өзгерсенді, қай жер қалай болып кетті, Қарасартыптың аты менен жарияланған өлеңдерінің қайсы екенін нақты айту үшін Шәкәрімнің өлеңдерін шығармаларын отырып алып қайтып есептеу керек. Бір біз ақпаратта тарихи оқиғаларда Ахаттың қолжазбасы арқылы білеміз Шәкәрімнің өлеңдерінің бүгінгі күнге қалай жеткені, Қарасартының шығармашылығына зерттеліп кетуі, жарияланып кетуі, тіпті әлі күнге шейін кейбір нелерді айтылып жүр. Шәкәрімнің сол жоғалып кеткен чемоданы Қарқаралыдан табылуы мүмкін бе деген. Өйткені Қарасартып алып кетеді ғой бұның шемоданын. Қарасартып алып кететін болса, Қарасартының туған туысқандары әзір сол Қарқаралыда бар дейді. Бірақ сонымен айналысып жүргендер қазір бар ма? Енді біреу болмаса да біреу Шәкәрімді сол кезде білді ғой. Мүмкін Қарасарттың өзі аманаттап кетуі де мүмкін. Осы мәселені неге біз қолға алмай жүрміз деген сұрақ менің ішімде жатыр. Қайткенменен ол Қарасарт деген Қарқаралы ар жағынан жақын ғой. Шәкәрім еліне де жақын. Осы бір Қарқаралыға Абай Шәкәрім шығармашылығы жөнінде бір үлкен ізденіспенен бір жақсы бір зерттеу жұмыстарын жүргізетін уақыт келген сияқты. Әзір енді солардың көзін көргендер бар, тіпті келіндерінің да біреулерінің бір сандығында қалуы мүмкін ғой енді. Деген сияқты мәселе менің ішімде қинайды, жүр ішімде. Бірақ неге әлі күнге шейін осы Қарқаралы мен Шәкәрімнің шығармашылығы бір-бірімен тоғыспай жатыр деп өзім ойлаймын. Шемодан қайда? Қамшыкерім құлып шемоданның қайда екенін бір тас белгісі арқылы кімге қамшыкерім құлып қайтады ғой, бірақ қамшыкерім кейіннен соны таба алмай қалыпты дейді. Кейіннен тіпті сол чемодан көмілген жерді табуға қатында қазір мүмкіндік бар ғой. Неге сондай мүмкіндіктерді қарастырмай жатыр деген ойым бар. Шәкәрім 12 жыл саят қорада жатқанда не жазды екен? Саят қорада жазған дүниелері бізге жетті ме? Соны айтып отыр. Иә, деген сияқты мәселелерге келгенде Шәкәрім айналасында жүргендердің кез келген осы сұраққа келіп тығырыққа тірелетіні рас. Бұл бір тың жатқан дүние. Өйткені Шәкәрімді ден деп артынан және Шәкәрім шығармашылығына тіпті Шәкәрімнің өмірін зерттеуде соңына шырақ алып жүргендер қазір жоқтың қасы деп айтуға. Мына Шәкәрім мәтіндеріндегі біз ерекше әрине Абай сөзсіз өрнек салған қарасаң рухани бағдар тұтқан адам Абайға ақыл сұрауға барайық дейді. Ол бір тіпті жаңағы кең енді мен мәтінді қате айтып тұруым мүмкін, бірақ негізгі ой мынада жаңағы алып мұхитта жүзетін кеме қазақ топырағында құмында қайрандап қалды деп. Қандай деңгейде бұл Абай саудагер қой ақыл сатқан енді Абайға қатысты берген бағалар. Дәл сол секілді екінші бір баян тапқан адам дейміз бе, өзі ұстаз санаған адамның бірі бұл Толстой. Өзіңіз білесіз. 80 сопы алмаймын Толстойдың тырнағына. Осы енді Толстоймен арадағы бір жылы қарым қатынас болған дейді, қат жазысқан дейді. Осыған жалықты рас нәрсе. Кейбіреулер бұны жоққа шығарады. Бұл болмаған нәрсе деген секілді. Бірақ енді Шәкәрімнің қалай да Толстойды жақсы көргені көрініп тұр. Жақсы көргені, Толстойды оқығаны, Толстойдың жаңағы 60 сопымен салыстырмайтын туралы өзінің еңбегінде жазды. Бұл туралы баласы Ақат Шәкәрімұлы жазады Толстой мен Шәкәрім арасында. Шәкәрім Толстойдың оған хат жазғаны рас па? Келген бұл хат. Толстойдың оған хат жазғаны туралы Толстойдың хаты жоқ сақталып қалған. Соны айтамын. Иә. Сондықтан да бұл жерде тек естелікшілердің айтуымен ғана айтады хатшы Толстой менен Шәкәрім арасындағы байланыс туралы. Бірақ нақты Толстойдың жазған хаты туралы енді кейінгі ғалымдар тауып алмаса, мен күні бүгінге шейін Толстойдың жазған хаты дегенді көрген жоқпын. Бірінші мәселесі. Екінші енді өзінің баласы Ахат біледі ғой. Ахат Абай Шәкәрімнің шығармаларын барлығын жинақтап, тіпті соңғы түскен суретіне шейін жинақтап музейге тапсырған Ахат. Ахат Шәкәрімнің анау Жолсыз жаза деген алғашқы 88 жылы шыққан жинағының өлеңдерінің барлығын жинақтап, соның негізін қалап қолжазба ретінде Семейдің мемлекеттік Абай қорық мұражайына тапсыратын ол Ахат. Яғни Ақаттың естелігінде Толстой мен Шәкәрім арасындағы байланысты жазуы ол шындыққа сай еді. Енді ана 89 жылы түсірілген дерек фильм екен Шәкәрімге қатысты көріп шықтым. Осы бірер айдан бұрын.
Сол кезде Шәкәрім жазады енді, сауал қояды ғой Толстойға. Сол сауалдың ішіндегі бір сауалы мынандай: сіз үшін арға ауыр нәрсе не деп ойлайсыз дейді. Мен сол директ фильмде жүр, арға ауыр нәрсе. Менің түсінігімде дейді Толстой айтады, менің түсінігімде ең арға ауыр дүниелер сен басың кете тұрып, сол жерде соны айтқанда басың кете тұрса да сол басыңды тігіп айтпай қойсаң. Мүлкін кетеді деп тұрса, сол әйтеуір жинаған осы бір мүлкін кетеді деп, сол мүлкіннің кетіп қалуына тәуекелің жетпеген, тағы да сол секілді ең бір жақсы көрген құндылығыңды да сарп ете алмай айта алмай қалсаң, кімге болса да, ол патша ма кім, әйтеуір өзіңнің басыңа қауіп төніп тұрса да соны айта алмай кетсең, міне бұл арғасын деп жауап берді деп жүр. Бұл қайдан шыққан нәрсе сонда бұл? Егер ода бір дерек жоқ болса, қайдан шығарып алып отырмын мен соны? Енді әлде түсінбедім, әлде бұл Толстой солай жауап берер еді деген секілді нәрсе ма? Мен мысалы 89-шы жылы нені көріп, бірақ мен өзім сүйсіндім ана Толстойдың жауабын. Құдай, не деген жауап мынау деп. Енді бұл жерде не деп айтуға болады енді? Егер арға болатын болса, бүгінгі біздің зиялы да онда осылай ғой енді. Біз енді сақыр айтады ғой, зиялы болу деген қиянатқа төзбеу. Зиялыны біз білеміз, зиялы құрбандыққа бар алу. Ең негізінде енді біз алаштан бастап білеміз. Шәкәрімді де енді барды ғой, керек болса ауыр-ауыр дүниелерге. Әйтпесе енді мысалы осы сұрақ сол... Шіркін, бұл сұраққа көзі тірі болса Бекен аға жауап берер еді. Бекен Исабай. Бекен аға жауап берер еді. Бекен аға Мұхтар Әуезовтің көзін көрді. Бекен аға Шәкәрімнің Ахатты бірге қылып жұмыс жасады. Біз енді Ахатты жас кезімізде көрдік, көргенмен пікірлес болып көрген жоқпыз. Осы бір сұрақ қояйыншы, Шәкәрімнің суретінің жетуіне байланысты әңгіме бар, біз білеміз әнеуру. Шәукен арқылы осы міне, осы міне Шәукенді қойғым келіп отыр. Мұхтар Әуезовтің Шәукен деген адамды төрге оздырып қоятындығын, төрінде отыратындығын, осы Шәукенге қатысты бірдеңе білесіз бе? Сосын мынау кімнің Шәкәрімнің қоңыр ат аты өзінің бір жан серігі болған. Осы жайлы жалпы айтып берсеңіз жақсы болар еді. Шәукенге болсын, қоңыр атқа қатысты естіген білгеніңіз болсын. Шәукен енді өзі бадық адам дей ма, не дейді? Шәкәрімнің сақау адам. Иә, Шәкәрімнің көмекшісі болған. Шәкәрім өзі ұлы тұлғалардың, мен осы бір сұрағыма өз сұрағыма өзім жауап бере алмаймын, ұлы тұлғалардың сондай адамдардың ұстауының сыры неде екен деп. Бұл өзі сөйлей алмайтын сондай сақау адам болған. Жарымжан тұрмысы да наша, енді не жалғыз жалпы адам болған ғой, енді жалғыз жалпы адам болған. Шәкәрімнің қасында жүрген, Шәкәрімнің анау бүкіл дүниелерінің барлығын өртегенде сол Шәукенге тапсырма береді да. Шәукен Абайдың, Шәкәрімнің шығармаларын барлығын жинап өртемекші болып жатқанда соның ішіндегі ана фотоны алып, егер ақылды болмаса сөйте ме, қойнына тығып жіберіп ана фотоны сақтап алып қалуы, кейіннен оны Мұхтар Әуезовке әкеп беруі. Мұхтар Әуезов сол үшін оны құрметтеп үнемі төрге шақырып, төрге отырғызып қойды. Өйткені Шәкәрімнің, Шәкәрімді түсінді, Шәкәрімді ұғып анандай жағдайымен жүр. Шәкәрімнің суретін бүгін күнге жеткізу үшін сол Шәукен. Қоңыр ат ол Шәкәрімнің жансерігі болды ғой. Саят қорадан 12 жыл тұрған кезде сол қоңыр атымен аң аулап, қоңыр атымен тілдесіп, қоңыр атымен елге келіп, елден кетіп сөйтіп жүрген қоңыр аты. Енді ол кез келген ат, қазақтың мақалында бар ғой, аты ердің қанаты деген. Қанаты болған қоңыр ат ол қоңыр ат. Ал торжорғаны кейіннен әкеп беретін білесіз ғой енді өзіңіз. Анау Шұбартаудағы не кезінде милицияның мініп жүрген атын бердештердің әкеп беретіні бар. Осыны мініп жүріңіз деп торжорғаны Шәкәрімге әкеп беріп, Шәкәрім сол торжорғаны мініп жүргенде милицияның атын бұл қалай мініп жүр деп Шәкәрімге күдік тағылатын сол ғой. Содан кейіннен ана бердешті Мұхтар Әуезовтің жек көретіні бар ғой. Әй бердеш, әй бердеш, әлі күнге шейін жер басып жүрсің ба сен деп. Қытайға қарай зиятпен екеуі өтіп кететінді. Сонда ана Шәкәрімді алаштың биі ретінде ұйымдастырушы қылып сондай санаға ой туғызатыны, соның бәрі бердештің. Ал бердеш ол өзі Шәкәрімге жақын Тәкежанның әзімбайынан тараған бала ғой. Әзімбайының баласы ғой енді ол. Сонда зиятпен, зият қаншалықты Шәкәрімнің қаншалықты шығармасын ол жаққа алып кете алды, Шәкәрім шығармасын зият қаншалықты ол жақта тарата алды деген мәселеде тың жатқан дүние болып тұр. Бірақ жаңағы мәселеге келгенде бердешті Мұхтар Әуезовтің жек көруі, сосын Шәукенді құрметтеу.
Şaukın көп дүние билетін адам болған екен, бірақ тілінің мүкістігінен көп дүниені ішіне сақтап айта алмай кеткен адам екен. Сол үшін Мұхтар өз Şaukenді өте қатты бағалаған, құрметтеген. Şaukenнің әрбір ісінен қарап отыр. Бердешті Қытайдан Бердеш келеді ғой. Сол Бердеш келіп Мұхтар өз үйінде отырғанда Бердешті көріп, Şauken деген күйіп пісіп кәдімгідей тілімен жеткізе алмай, өзінен өзі қатты дауысын шығарып, бұжылдап бірдемені сөйтіп күйіп пісіп сөйтті дейді. Sonda ana Berdiş'tin Şakarımbek kıyanet yapıp vergenin so Şaukenin bilgeni. Bilip otur. Ye. Әттең бірақ тіл жоқ болып көп дүниені айта алмайды. Мұхтар әуезовтің кімді өте қатты құрметтейтін себебі сол. Әттең егер кішкене ғұмыр беріп, ана кісі сөйлейтіндей болып, ол кісі сауатты болатын болса, біз білмейтін көптеген дүниелер сол кісі. Қасында етене болған кісі болып тұр ғой. Иә, иә. Етене қасында отыншысы болып, қасында жүрген сол кісі ол көп дүниені білетін еді.